Былдырда алқалы жиында салмақты ойлар айтылып, қоғамдағы күрмеулі мәселелер көтерілген болатын. Ұлттық құрылтай мемлекет басшысы жандағы консультативті кеңесші орган ретінде қалыптасты деуге негіз бар. Мәжіліс депутаттары алқалы жиынға қатысты осылай деп ой түйді. Шежірелі Атырауда бас қосатын отырыста халқымыздың құндылықтарынан бастап әлеуметтік маңызы бар мәселелер көтеріледі дейді. 6000-нан астам вейп сатылатын жерлер бар екен. Вейптің оқушылардың арасында тұтынуы 365 есеге көтерілгендігі барлығын денсаулық сақтау министрлігі берді. Яғни бұл да осы ұлттық құрылтайдағы өзекті мәселелерді шешуде бүгінгі таңда осындай бір дәлелі болады деп ойлаймын. Атырауда өтетін құрылтайдан күтеріміз көп. Біздің осы руханиятымызға қатысты, біздің күнделікті тіршілігімізге қатысты кездесетін проблемалар қатысты халықтың қандай уәжі болады, қандай өтініш арзы болады, оған қатысты біздің белсенділер қандай ұсыныс береді, осыны көрінбеледі.